Ал капиталды заңдастыру қазнаны жаңа салық түсімдермен ғана толықтырып қоймайды. Шығыс Қазақстанды қаржы саласы мамандарының пікірінше, бұл қадам еліміздегі аймақтардың дамуына да бір талай ықпалын тигізеді. Данные меры позволят. Бұл үрдіс елімізге сонымен қатар аймақ тұрғындарына бұрын ешқайда көрсетілмеген жылжымайтын мүліктеріне деген заңды құқықтарын тіркеуге мүмкіндік береді. Шетелдегі қаржылай капиталдарда заңды тіркелетін болады. Бұл өз кезегінде салық есебінен бюджеттің кірісін көбейтеді. Яғни осыдан түскен пайда әрбір аймақтың дамуына ықпал етпей қоймайды.